Қызылорда облысындағы Шиелі ауданы үшін жұмыспен қамту 2020 бағдарламасының берері көп. Ауданда бағдарламаға қатысуға өтініш білдіргендердің 400-ден астамы жұмыссыздар. Жергілікті билік жұмыс істеймін деген азаматтарды түгел мамандық бойынша қайта даярлаудан өткізуде. Ал Шиелі кентінде тұратын Рәткүл Дүйсенова тігіншілікпен бұрыннан айналысады. Алайда мүгедектігіне байланысты біраз уақыт үйде отырып қалған ол жақында тігін цехына жұмысқа орналасты. Мүгедектер мүсіркеуде емес, мемлекет берген мүмкіндіктерді ел қатарлы пайдалануды қалайды. Бес баланың анасы Рәткүл Дүйсенованың ұстанымы осы. Сондықтан жұмыспен қамту бағдарламасын қалт жібермеді. Әлеуметтік келісім шарт негізінде тігін цехына жолдама алды. Бұрында бұл жерде істеп кеткем алдында. Балдармен декретте отырдым. Содан қайтадан балдар өскесін жұмысқа шығуға тура келді. Өзімнің сүйікті мамандығым ғой, кішкентайымнан енді құмарлығым тігінге деген неме ғой. Бала кезімнен өзімнің кішкентай кезде әжелерімнен жалғасқан негізінде. Машинаны бір айналдырмаса үйге барғанда да не қыла алмаймыз, демала алмаймыз. Ауыл тұрғыны бұған дейін көрші көлемнің керегін үйінде отырып ақ тігіп тиын-тебен тапқан. Қазір бір отбасын асырауға шамасы жетеді. Бұл цехтағы 6 тігіншіде тұрақты жұмысы жоқ жандар болатын. Қазір тапсырыстың астында қалды. Жаңа оқу жылы қарсаңында мектеп формаларына сұраныс көп дейді. Жұмыспен қамту орталығы 26 мың теңге береді. Одан мен 26 мың теңге беремін. Екеуін қосқанда 52 мың теңгеден ай сайын әр жұмысшы айлық алып отыр. Ендігі менің мақсатым сол 20-20 бағдарламасымен кредит алып, қазіргі технологияға сәйкес машинкілер ауыстырсам деп отырмын. Ал Махмұтжан Жүсіпұлы зейнет жасына небәрі бір жыл қалғанда екі қолға бір күрек тапты. Алмалы ауылының тұрғыны бағдарлама көмегіне жүгінген. Қазір жеке шаруа қожалығында жұмысшы. 70 гектар жерім бар. Енді мал бордақылап жатырмыз, мал бағып жатырмыз. Соны жаңағы өркендетсек па деген ойдамыз. Мамандардың айтуынша әлеуметтік бағдарламаның барлық бағыты маңызды. Соның ішінде тәуекел етіп несие алам деушілер көбейген. Мал ұстап жылыжай өсірумен айналысқысы келетін шиеліктерге биыл 100 миллион теңгенің үстінде қаржы беру көзделіп отыр. Қызылорда облысынан Мөлдір Құлмырзаева, Нұрлыбек Нұрмаханов, Қазақстан ұлттық арнасы.